Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Некрасов көшесіндегі нөмір 59-шы үй құлаға ұлтыр. 89 жыл бұрын тұрғызылған екі қатарлы 12 пәтерлі үй тұрғындары осылай деп дабыл қақты. Көрші орналасқан нөмірі 52-ші мектеп жағындағы қабырғасы әбден сөгіліп тұр. Құласа, астында оқушылар қалуы мүмкін дейді олар. Тұрғындар үйді апатты деп мойындауды талап етті. Айман Болатқызы жалғастырады. Орынбеке Мырзабаева екі қатарлы үйдің бірінші қабатында тұрады. Жоғарыдағы көршілері жүріп тұрса, төбеме топырақ жауады дейді келіншек. Кезіктерді біте бәлек, бірақ жарық шақтары мақтаны мақтадай, матаны матадай жұтып жатыр. Бітелетін түрі жоқ. Мақта, өңгені мақта кеткен шығар. Не, түсі батыр еші, қоқым. Аняқта да солай залда да. Үйде барлығы 12 пәтер. Тұрғындар пәтерлерін жөндеуге де қорқады. Түртіп қалса қирайын деп тұрған қабырғалар. Шатыр шұрық тесік, еденге төселген ағаш тақтайлар арасы ырсиып жатыр. Енді акиматқа біз заявление жаздық. Мына үйімізді сыносқа нетейік, жіберейік. Бізге мына үйді алып, акимат, бізге жеріміз бәрі үлкен біздің. Бірақ ескі үй, 27 жылғы үй. Басқа мына салып атқан үйлерден бізге мына үйді алып, бізге басқа жерден үй беріңіздер деп. Жауап: әуелі мына жерді, кондоминиум жерді сатып алыңдар өздерің, сосын барып комиссия жібереміз, сосын тексереміз, сосын қоямыз ба, қоймаймыз ба, әлі белгісіз. Бізде жылғырдық жақта 46 жылғы үйлер сыноста тұр дейді. Мен айтам, 46 жылғы үйлер сыноста тұр, 27 жылғы үйді неге сыносқа қоймайсыңдар деп. Біз акиматқа жаздық. Жауап бізге ешқандай келіп атқан жоқ. Үйдің сыртқы көрінісі іштегі жағдайдан да мүшкіл. Төрт қабырғаның сылақтары да түсіп жатыр. Күніне бір кірпіштен жерге құлайды. Үйге газ, су әуел бастан тартылмаған. Пәтерлерде газ баллондарын пайдаланады. Ал тұрғындары әжетханаға далаға шығады. Үйдің ауласы толған әжетхана. Ана жердің бәрі түсіп жатыр, крышадан етін су ағады. Үйдің ішінде ешқандай не жоқ, уже жәндіктерден қаптап жатыр, уже ешқандай санитария жоқ. Мына жерді көріп тұрсың, мынаның бәрі. Ана жерде су төгеді. Қыста дейтін вообще мына жерде невозможно, бәрі сасиды. Үй жақтың мынаның бәрі туалет тұрған. Мынаның бәрі. Мынаны сіз тексермейді ма, ол қалай сырттың бәрі сондай, мына жерде де туалет артының бәрі. Су жоқ, суды тасиды ана жақтан көшеде. Мына жерде даже пешеход жоқ дейтін, өтетін дейтін. Қалай машина тоқтайды, түнде тасиды таңға дейін адамдар. Ана жақтың бәрі иә кәдімгі құлап жатыр. Ана апа айтады, күнде қорқамын, ұйықтамаймын деп. Ана школ жақтың бәрі құлап жатыр, жиектер. Нөмірі 52-ші мектеп көрші орналасқан. Үйдің бір қапталында оқушылар жиі ойнайды. Мектеп жақтағы қабырғасы сөгіліп тұр. Аяқ асты құласа, астында балалар қалуы мүмкін дейді тұрғындар. Ал тұрғын үй инспекциясы басшылығы болса, құлатып жаңа үй тұрғызбақ түгілі үйді апатты деп тану үшін жүргізілетін анықтау тексеру жұмыстарының өзіне ақша жоқ деп отыр. Нам был проведен выезд на место. Бұл үйге бірде-бір жөндеу жұмыстар жасалмаған. Яғни тұрғындардың өздері ғимаратты осындай жағдайға жеткізген. Ал құрылыс нормалары мен талаптарына сай пайдаланылғанына 10 жылдан асқан ағаштан тұрғызылған үйлерді сүруге болады. Онда да ол үй әр 3 жыл сайын күрделі жөндеуден өткізіліп келген болуы тиіс. Қалада 39 ескі үй бар. Олардың бірде-бірі әлі апатты деп танылмаған. Техникалық тексеру хаттамасы жоқ. Тексеруді жүргізетін жеке мекемелер әр үйді тексеріп анықтама беру үшін 300 мың теңгеге дейін қаржы қажет. 39 ескі үйді тексеріп анықтама беру үшін шамамен 8-10 миллион теңге қажет. Бұл қаржы бюджетте қарастырылмаған. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Шаруалар шегірткеден арылды. Былтырлары егістікті жайпаған жәндіктің биыл азайғаны байқалады. Дегенмен зиянкестермен күрес тоқтаған жоқ. Облыста 210 мың гектар жерге шегірткенің уы шашылды. Шегірткелер азайды. Соңғы жылдары далалықта қаптап, кейін қала көшелері мен саябақтарда сайран салған шегірткелер биыл көзге көрінбейді. Мамандардың айтуынша, зиянкестердің табиғатынан таралуы бәсеңдейтін кезең туды. Жылдағыдай емес, уже шегірткенің азаюы байқалуда. Былтырғы жылмен салыстырғанда 45-5%-ға биылғы азайған. Енді осы жоспарланған үйірлі шегірткенің бүгінгі таңға 210 мың гектарын жасалдық. Қазіргі уақытта сол тексеру жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әлі 100 мың гектарды тексеру жұмыстарын жаңағы болжамдар әдістемелік мекемесі тексеру жұмыстарын жүргізеді. Соны анықталғанын бізге ақпаратын береді. Біздер сол бойынша жұмыс жасаймыз. Жаздың басында облыста үйірлі шегірткелер шоғырлануы мүмкін. 277 мың гектар жер анықталып, олау шаралары жүргізілді. Бүгінге дейін 210 мың гектары химиялық өңдеуден өткен. Үш ауданда Қарғалы, Айтекеби, Қырымтау ауданы осы үш ауданда. Қалған аудандарда біздерде толығымен үйірлі шегірткелерге қарсы жұмыстар жүргізілді. Бірақ дегенмен біздер енді ол техникаларды қайтарып жіберіп отырған жоқпыз. Осы тамыз айына дейін техникаларды барлығын толығымен ұстаймыз. Өйткені сол шегірткелердің ұшуы байқалған уақытта препарат бар. Қазіргі уақытта
сақталып тұр. Препарат мен техниканы жібереміз. Көрші облыстардан да қауіп жоқ. Жыл сайын Орынбордың Светлай ауданынан ұшып келетін шегірткелер биыл көрінбейді. Мамандар шекаралас жерлерді тексеріп шыққан. Зиянкестерді улау жұмыстарына биыл республикадан 146 миллион теңге бөлінді. Препарат былтырғы қордан алынды. Ал саяқ шегірткелерді құртуға жергілікті бюджеттен 30 миллион теңге берілді. Гүлвира Сейтянова, Жасан Жұбай, Тәулік. Ақтөбе жылу үнемдей алмайды. Қазір облыс республика бойынша 7-ші орында тұр. Өзге өңірлер дүниежүзілік банктың грантын пайдаланып, бірқатар әлеуметтік нысанды жөндесе, биыл Ақтөбе бұл мүмкіндікті қолдан шығарып алған. Тек келер жылы алға балалар үйі мен облыстық клиникалық аурухана жылу үнемдеу технологиясын қолданысқа енгізеді. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Жылу үнемдеу сөйтіп атмосфераны ластайтын қалдық мөлшерін азайту тақырыбы бүгін облыс әкімдігінде талқыланды. Қалалық жер қатынастары тұрғын үй инспекциясы мен коммуналдық мекеме өкілдері қатысқан жиын кезінде елімізде атқарылып жатқан жұмыс тізбектелді. Ал Ақтөбеде бұл бағытта атқарылып жатқан іс мардымсыз. Жергілікті әкімдіктің селқостығы сонша, өткен жылы дүниежүзілік банктің гранттарына жоба ұсынбаған. Биыл оянып, облыстық клиникалық аурухана мен алға балалар үйіне жылу үнемдеу технологиясын енгізу жоспарланып отыр. Ақтөбе облысы энергия үнемдеу саласы бойынша 7-ші орында тұр. Бұл жұмыстар үлкен жауапкершілікті талап етеді. Сондықтан біз әкімдік жанынан арнайы бөлім ашуды ұсынып отырмыз. Бұл бөлімдер мемлекеттік арқылы емес, түрлі халықаралық қорлар арқылы қаржыландырылу шарт. Сол кезде біздің жұмыс алға басып, тиімділік артады. Ал қазір энергияның 70% өндіріс пайдаланып жатыр. Қазақстанда жылу үнемдеу реестрі бар. Алдағы жоспар бойынша 5 жылда 140 жоба іске асырылуы қажет. Бұл жұмыстарға шамамен 517 миллиард теңге жұмсалады. Биыл оның 19-ы іске асырылады. Яғни ғимараттың шатырын жөндеу, терезесін ауыстырып, жылу сақтау жүйесін жаңарту арқылы үнемдеуге көшкен абзал. Қазақстанның алдағы 5 жылда энергиялық тиімділік жобаларын іске асырып, 90-шы жылмен салыстырғанда үнемдеуді 15%-ға жеткізуді жоспарлау отыр. Энергиялық тиімділікті сақтап, үнемдеуге көшкен кәсіпорын үшін қалдық тастауды төлеме ақысы көтерілмейді. Бұл жеңілдікте кәсіпкерлердің ынтасын оятады. Сонымен қатар, қазіргі уақытта тұрғын үй шаруашылығы саласында жыл сайын жаңа жобаны іске асыруды ұсынып отырмыз. Министрлік өкілдерінің айтуынша, алғашқында энергиялық тиімділік қорын құру жоспарланған, бірақ бұл жол алыс. Сондықтан бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша даму қоры арқылы кәсіпкерлерге субсидия, несие алуда жеңілдіктер ұсыну тетіктері қарастырылып жатыр. Бұл өз кәсібін ашқанда энергия үнемдеу құрылғыларын қондыратын өндіріс орындарына берілетін жеңілдік болады. Алтынай Сағындық, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Хабарым жалғастырамыз. Қаламыздағы кей көтерме сауда дүкендерінде соңғы 2-3 күн бойы қант тапшылығы байқалуда. Бірақ супермаркеттерде тауар жеткілікті. Айырмашылық тек бағада, дейді тұтынушылар. Қаламызда қант бағасы әр дүкенде әртүрлі. Ірі дүкендер желісінде шекердің келісі 270 теңге болса, көтерме саудамен айналысатын кіші сауда орындарында қант бағасы 238 теңгеден басталады. Бірақ соңғы 2-3 күнде кей көтерме дүкендердің сөрелерінде қанттың болмауы қол жетімді бағаға үйренген тұрақты тұтынушыларды тығырыққа тіреген сыңайлы. Тосап, қайнатып, қысқа азық әзірлеуге кіріскенде қымбатшылық көлденең келікті. Бұл жылда қайталанатын көрініс екені жасырын емес. Байқалып жатыр. Мен негізі өзіміз алғандықымыз, алғада ешбір жерде қант жоқ деп біздер бүткіл магазиннен қарадық. Тек бір магазинде бар, үйте оның бағасы қымбатырақ. Мұнай жақтан осы қалаға әдейі сол қант үшін келіп тұрық үшін мәнінде. Осы қалада жаңағы банкомат ақшалдықта осы жақтан қант қаратып, анвардан салып тұрватық та бағаларын. Бірақ шынымен де қанттың несі білініп жатыр. Жоқ, байқалмайды. Біздер мешок тап аламыз. Қай уақытта салып алдыңыз? Бір-екі ай болған шығар. Деті 220 болған кезде алдық біздер. 300-ге дейін жетіп жатқанын білмеймін, естімедім. Бар, бар. Бағасы қанша болды? Деп сұрамадым оны. Үйде бар болғасын. Не болса да аламыз ғой. Бейбітшілік болсын қалқам. Амандық болсын. Ала береміз енді. Гипермаркет пен супермаркеттердегі шекер Алматыдағы Орта Азиялық қант компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өнімі. Зауыттан шыққандағы бағасы 246 теңгеден 7 вагонға тапсырыс берілген. Оның бірі қаламызға келіп жетті. Ал шағын дүкендердегі қанттар көбіне молдавиялық өнім. Бағадағы айырмашылық осыдан, дейді қалалық кәсіпкерлік бөлімінің басшысы Анар Даржанова. Қант негізгі азық-түлік қоржынына кіретін тауарлардың бірі. Сондықтан бұл тауардың
нарықтағы көлемі, оның зауыттан шығып атқан бағасы, жолдағы үстем ақысы және бөлшек саудадағы бағасы бұл біздің қалалық әкімдіктің күнбе-күн бақылауында. Соңғы кезде байқалған тренд бұл зауыттан шығу бағасының өсуі. Бұл жөнінде біз тиісті мемлекеттік органдарға хабарладық. Мына қаладағы ірі супермаркеттер қала әкімдігімен қол қойған меморандумға сәйкес бұл тауарға үстем ақысы 10%-ден аспау керек және бұл меморандум сақталуда. Қантты тонналап сатып алып, қант бағасын шарықтату үшін жасанды тапшылық тудыратын кәсіпкерлердің әрекетіне жол берілмейді. Бірақ алдағы уақытта шекер қымбаттап жатса, бұл тек қант зауыттарына шетелдерден әкелінетін шикізат қант құрағының бастапқы бағасының өсуіне байланысты болуы мүмкін, дейді Анар Даржанова. Айта кетейік, қалаға 68 тонна қант жеткізілді. Тағы бір вагон жолда. Мирлан Алтынбек, Алексей Оразов, Тәулік. Азық-түліктің бағасы маусымға байланысты құлып отырады, дейді мамандар. Облыстық статистика департаментінің талдауы бойынша сауда орындарында ұн, қант пен майдың бағасы өскен. Маусым айында сәбіздің бағасы 5,1%-ға көтерілсе, жуа 4%-ға қымбаттаған. Облыста өткен айда картоп, сәбіз, пияз бен макарон өнімдері қымбаттады. Бірінші сұрыпты ұннан жасалған нанның бағасы 3,16%-ға өскен. Мәселен, мамыр айында бір бөлке нан 68 теңгеден сатылса, маусым айында 71 теңгеден сатыла бастады. Пойыз бен ұшақ билеттері 14%-ға қымбаттады. Дәр-дәрмектің бағасы да аспандап тұр, дейді мамандар. Фармацевтикалық өнімдердің бағасы 0,17%-ға өскен. Маусым айында тұрмыстық бұйымдар мен балалар аяқ киімі 2,18%-ға қымбаттаған. Сондай ақ жұмыртқаның бағасы өткен айда 13,5%-ға төмендесе, осы шілде айында өндіруші кәсіпорынның бағаны көтеруіне байланысты 11,18%-ға қайта қымбаттады. Сонымен қатар бағаның төмендеуі балғын қиярларға 28,7%, қызанаққа 16,1%, тәтті бұрышқа 24,4%, қызылшаға 9,9%, ал алмаға 0,3%-ді құрады. Дүкен сөрелерінде жергілікті көкөністер көбейіп, сырттан әкелінгендерді біртіндеп ығыстыруда. Осыған орай көкөністердің кейбір түрлері сауда нүктелерінде арзандаған. Тәтті бұрыш 24,4%, қырыққабат 14%, қияр мен қызанақтың бағасы 16,1%-ға төмендеген. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбеде мүлікті жария ету науқаны жалғасып жатыр. Жыл басынан бері қалалық әкімдік жанынан құрылған комиссияға 4610 арыз түскен, дені саяжай тұрғындар мен қосымша құрылыс иелерінен. Оның 1000-ға жуығы құжаттардың түгел болмауына байланысты кері қайтарылған. Науқан осы жылдың 31 желтоқсанына дейін жалғасады. 2016 жылдың 7 шілдесіндегі ақпаратқа сәйкес Ақтөбе қаласы әкімдігі жанындағы мүлікті жария ету комиссиясына 4610 арыз келіп түсті. Оның ішінде 3577 арыз бойынша мүлік жария етілді. 979 арыз бойынша түзету үшін қайтарылды. 4 арыз бойынша жария етуден бас тартылды. Яғни 2014 жылдың 1 қыркүйегінен бастап мүлікті жария ету науқаны басталғалы Ақтөбе қаласы бойынша 7523 мүлік 17 миллиард теңгеге жария етілді. Оралмандар ел аумағында тұруға ықтияр хаты бар адамдар мен Қазақстан Республикасы азаматтары қолда бар мүлігін жария етуге міндетті. Құжаттар дүйсенбі мен жұма аралығында қалалық әкімдік ғимаратындағы нөмірі 3-ші кабинетте қабылданады. Қажетті құжаттар тізімі қалалық әкімдіктің электронды сайтында жарияланған. Осы және өзге де хабарларымызды rktv.kz сайтынан көре аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.